жамбыл облысына қарасты қордай және шу аудандарында жарияланған табиғи сипаттағы төтенше жағдай режимі сақталады ауа райының қолайсыздығына байланысты мамандар алдағы күндері де алыс жолға шықпауға шақырды қазіргі таңда қар құрсауынан бес мыңға тарта адам құтқарылды ескертуді елемей жолдарға қойылған бөгеттерді айналып өткендер әлі де баршылық бұл өз кезегінде азаматтардың ғана емес құтқарушы топ өкілдерінің де өміріне қауіп төндіріп отыр мәселен соңғы екі сағаттың ішінде құтқарушылардың күшімен жүзден астам адам елуге жуық жеңіл автокөлік эвакуацияланған 1390 желтоқсаннан бастап жамбыл тапсырмасы бойынша арнайы құрылған жедел жұмысын бастады кеше 14 күні төтенше жағдай режимі жарияланды екі ауданда шу ауданы мен қордай ауданы бойынша бүгінгі таңда құтқару жұмыстарының нәтижесінде қар құрсауынан қордай ауданында күйік асуында бес мыңға жуық адам құтқарылды қаза тапқандар туралы ресми ақпарат жоқ қалың қар мен ақ салдарынан жолда қалғандарды құтқару жұмысы әлі де жалғасуда ыстық тамақ жылыту пункттері құрылған ол үшін 171 адам 76 бірлік арнайы техника жұмылдырылды жолдарда блок бекеттерде полиция нарядтар қойылған төтенше жағдай министрлігінің облыстық департаментінің жәнінен жедел көмек желісі іске қосылды қазіргі таңда 6 пунктінде 1883 адам келіп орналастырылды барлық бірінші көмекті алды арнайы ыстық тамақпен қамтамасыз етілді қазіргі уақытта қордай және шу аудандарында қосымша 825 орындық жыл орындық 9 жылыту пункттары тауда үйімдастырылып атыр. сақтансаң сақтайды сондықтан айтылған ескертулер мен хабарламаларды назарға алу әр азаматтың қауіпсіздігінің кепілі аягөз тілеуханқызы асылжан шымкент айқын ақпарат